Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Кеншілер шаһарына жаңа басшы тағайындалды. Қазақстанның үздік тауары өңірлік байқау көрмесі өз мәресіне жетті. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі қаламыздағы мүмкіндігі шектеулі жандардың жанайқайын тыңдап қайтты. Кеншілер шаһарын басқаратын жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков актив жиынында Қарағанды қаласының жаңа әкімін таныстырды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімімен облыс басшысының шешімімен қала әкімінің қызметін Нұрлан Әубәкіров атқаратын болды. Әубәкіров Нұрлан Еркбайұлы 1975 жылы туған. Екі жоғары білімі бар. Білімі бойынша мамандығы экономист, заңгер. 1997 жылдан бері мемлекеттік қызметте Қарағанды облыстық қазынашылық басқармасының жетекші қазынашысы болып істеді. Қазыбек би ауданы әкімі аппаратының басшысы, сондай-ақ Қарағанды қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлік және автомобиль жолдары бөлімін басқарды. Әр жылдары облыс әкімі аппараты басшысының орынбасары Қарағанды қаласы Қазыбек би және Октябрь аудандарының әкімі Қарағанды қаласы басшысының орынбасары қызметтерін атқарды. 2012 жылдан осы лауазымға тағайындалғанға дейін Балқаш қаласының әкімі қызметін атқарып келді. Шаһарымыздың әкімі болып келген Мейрам Смағұловтың өз еркімен жұмыстан кетуіне байланысты, оның орнына бірнеше үміткер өз кандидатурасын ұсынған болатын. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков лайықты лауазымға Балқаш қаласының әкімі қызметін 2 жыл бойы атқарып келген Нұрлан Әубәкіровті тағайындады. Қарағанды қаласының әкімін тағайындау мәселесін біз мұқият қараған болады. Осы лауазымға бірнеше кандидатуралар ұсынылды. Соның ішінен облыс активінің мүшесі Балқаш қаласының әкімі болып жұмыс істеген Нұрлан Еркбайұлы Әубәкіровтің кандидатурасы қаралып, біз осы кандидатураға тоқтадық. Облыс орталығының тізгінін қолға алған Нұрлан Әубәкіров басшылықтың өзіне үлкен сенім артқанына алғыс білдіре отырып, елбасы жолдауын жүзеге асырумен қатар халық мұң мұқтажын шешуде аянбай еңбек етуге сендірді. Понимаю и осознаю большую ответственность на данном посту. Приложу все силы, все знания, весь опыт для достижения всех поставленных вами руководством области, руководством страны задач для улучшения качества жизни всех карагандинцев, включая каждого карагандинца. Я думаю и убежден, что все поставленные задачи перед активом города Караганды совместными усилиями мы выполним. Еще раз хочу поблагодарить вас за оказанное высокое доверие. Актив соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков шаһар басшысының алдына ел президентінің Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауын жүзеге асыру, сондай-ақ Қарағанды қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты нақты міндеттер қойды. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков табиғи монополиялар субъектісінің инвестициялық бағдарлама аясында жүзеге асу барысын талқылады. Сонымен қатар аймақ басшысы бірнеше жаңа мекеме басшыларының есімдерін айтты. Жиында Қазақстан Республикасының табиғи монополияларды реттеу агенттігі департаментінің Қарағанды облысы бойынша жетекшісі Шірінәлі Үсеновтің баяндамасы тыңдалды. Кезекті аппаратты жиын облыс әкімінің бірнеше мекеменің жаңа басшыларын таныстырумен басталды. Қазақстан Республикасының қорғаныс істері жөніндегі министрлігінің бұйрығымен Талғат Амангелдиев Қарағанды облысының қорғаныс департаменті бастығы қызметінен босап, Астана қаласының қорғаныс істері жөніндегі басшысы болып бекіді. Оның орнына полковник Ардақ Кукатов тағайындалды. 2012 жылдан осы уақытқа дейін Солтүстік Қазақстан облысының сот актілерін орындау департаментінің бастығы қызметін атқарып келген Рахмет Базылов Қарағанды облыстық сот актілерін орындау департаментінің басшысы қызметіне ауысты. Сонымен қатар күні кеше шаһарымыздың әкімі болып тағайындалған Нұрлан Әубәкіровті жаңа қызметке орналасуымен құттықтады. Жоғары лауазым иелерін жаңа орындарымен құттықтаған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жиында қарастырылатын мәселелерге тоқтала кетті. 2013 жылдың және 2014 жылдың бірінші жартыжылдығының қорытындылары бойынша табиғи монополия субъектілері мен инвестициялық бағдарламаларды іске асыру барысы туралы. Екінші сұрақ, жетекшілік ететін бағыттар бойынша қалалар мен аудандардағы проблемалық сұрақтар туралы.
2013-2014 жылдың бірінші жарты жылдығы қорытындысы бойынша табиғи монополия субъектілерімен инвестицияларды іске асыруды облыс әкімі Асылбек Дүйсебаевқа қатаң бақылау алып тапсырды. Аймағымызда 112 табиғи монополия субъекті тіркелсе, оның ішінде 63-і аз күшке ие болса, қалған 49-ы ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап инвестициялық бағдарлама аясында жұмыс істеуде. Ал 24 субъектінің құны 11 миллиард теңгені құрап, жақын арада жүзеге аспақ. Совместным приказом департамента и Министерством индустрии и торговли утверждена инвестиционная программа на 2011-2015 года для ТО «Караганда-Жарык» на общую сумму 33,6 миллиарда тенге. Основная цель инвестпрограмм заключается в ликвидации сверхнормативных, снижении нормативных потерь и стабилизации электроснабжения потребителей области. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі өткен жылы 600 миллион тенге инвестиция тартуды жоспарласа, қажеттіліктердің артуына байланысты 717 миллион тенгені құраған. Сонымен қатар 10 шақырымға жуық су құбырын жөндеп, 57 су тартқыш ретке келтірілген. Апатты жағдайлардың алдын алуға арнайы техникалар да жаңадан алыныпты. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев инвестиция тартуда барлық мәселе өз шешімін тапқандығын алға басты. Сегодня ПСД сдадим и 7 июля получим госэкспертизу. По поездке премьер-министра также перечень необходимых материалов он подготовлен, все организационные вопросы решены. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков 6 шілдеде өткізілетін Астана күніне арналған мерекелік кеш алаңдарында сақтық шаралары мен қауіпсіздік жолдарын күшейтуді тапсырды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның үздік тауары өңірлік байқау көрмесі өз мәресіне жетті. Көрме ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен жүзеге асырылып жатқан ауқымды реформалар нәтижесінде өңірдің қол жеткізген табыстарын айғақтайды. Қазақстанның үздік тауары өңірлік байқауына облысымыздың 65 кәсіпорны өз өнімдерін ұсынды. Конкурс 3 номинация бойынша өткізілді. Көрмеге қатысушыларды аймақтық сараптамалық комиссиясы бағалады. Ондағы негізгі көрсеткіш өнімнің сапасы, бірегейлігі және бәсекеге қабілетті қасиеттері басты назарда болды. Ал аймақ басшысы кәсіпкерлердің үлкен мүмкіндіктерге ие екендігіне дәл осы байқау дәлел бола алады деп баса айтты. Проведение таких выставок это прежде всего возможность на конкретном примере ознакомиться с ходом реализации принятых нами программ в рамках государственной программы индустриально-инновационного развития, изучить и обобщить наработанный опыт, а затем использовать его в повседневной работе. Қазақстанның үздік тауары өңірлік конкурсына қатысқан және лауреат атанған кәсіпорындар дипломдармен марапатталды. Приглашается исполнительный директор Важнова Наталья Львовна. Енді жеңімпаздардың өнімдері республикалық конкурстық комиссияға жіберілетін көрінеді. Олар Қазақстан нарығында тарихы тереңде болашағы алдағы компаниялар. Айта кетсек, дәл осы өндіріс орындарының арқасында өңірімізде жүздеген жаңа жобалар іске қосылып, мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біздің ұйым жалпы Қазақстан бойынша, Қарағанды облысы бойынша үлкен сұранысқа ие. Біздің организация көптеген ұйымдарға өзінің тауарын жеткізіп отырады. Біз жалпы Қарағанды облысы бойынша 45 жыл бойы өзіміздің тауарымызды ұсынып келеміз. Бүгінгі жаңа осы выставкаға қатысуымызға өте қуаныштымыз. Барлықтарына тек қана сәттілік тілеймін. Біздің саясат, үкіметтің саясаты, осы бізге деген көмегі бізге өте жақсы, лайық, бәріне де үлгі өріп жүреміз, бәріне де бізді қатыстырады. Бүгінгі күнде біз система менеджмента качествоға 2007 жылдан бастап сол сертификатқа ие болдық. Биыл 2013 жылы международный сертификат безопасности пищевых продуктов, международное название ХАСУСқа соған ие болдық, соған өте ризамыз. Айта кететіні, 1998 жылдан бастап өткізілетін конкурстар Қарағанды облысында өндірілетін өнімдердің жоғары сапасын танытуға мүмкіндік беріп отыр. Экономиканың нақты секторында қызмет атқаратын кеншілер аймағының кәсіпкерлері үшін байқау қосымша ынталандыру болып табылады. Байқаудың лауреаттары осы жылдың соңында Астана қаласында өткізілетін Қазақстанның үздік тауары республикалық байқау көрмесіне жолдама алды. Гүлназия Мейірханқызы, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар.
көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtek не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы техникалық жөндеу және тағам дайындау колледжінде шағын қалалардан келген жастар бизнес жобаларын қорғап өз ойларымен бөлісті. 78 жоба атсалысқан шара шағын қалаларда жан-жақты дамыту бағдарламалар мекемесі мен облыстық кәсіпкерлік палатасы даму қоры ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. Оны қалаларды жан-жақты дамыту орталығы мемлекеттік бағдарлама аясында шағын қалаларды экономикалық тұрғыда өркендету жобаларын қолға алған. Байқау 3 кезең бойынша өткізілді. Соңғы сайысқа 6 жоба қатысты. Сегодня представляются 6 команд из 5 моногородов. И я вас приветствую сегодня. Данное мероприятие проводится. Мұны қалалардың жастары өздерінің жобасын қорғап жатыр. Олардың ішінде әртүрлі бағдарламалар бар. Мұны қалаларда шаштараз телярын ашу сияқты бірнеше жобасын ұлған жеңпазар бағалы сыйлықтармен марапатталады. Жезқазғандық Меруерт Жәмекенова 120 орындық балабақша ашылып жоспарлайды. Заманауи техникамен жабдықталған жекеменшік балалар бақшасы балғындардың қабілетіне орай жоғары деңгейдегі біліммен оқытылмақ. Себебі шаһарда мектепке дейінгі мекемелер аз көрінеді. Сондықтан да Меруерт өз жобасының жүзеге асатынына сенеді. Творческих побед вам и всего всего самого хорошего, чтобы все ваши идеи воплотились потом в жизнь. Мен моно город Жезқазған қаласынан келдім. Бүгінгі таңда біз өзіміздің проект жобамызды қорғаудамыз. Жобамыздың аты Ерсайын бала бақшасы. Балалар саны 20 бала саны болады. Группада 6 топ болады. Яғни 2 жастан 6 жасқа дейін. Кәсіпкерлер Жезқазғандық жобаны қолдау шешті. Бірінші орынды иеленген Меруерт 150 мың теңге қаржылай сыйлықпен марапатталды. Жеңімпаздар келесі байқауға жолдама алды. Жаңабек Нарып, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші қараған телеарнасы. Ал Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі қаламыздағы мүмкіндігі шектеулі жандардың жан айқайын тыңдап қайтты. Басқосуда жарым жандар ғимараттарды салу барысында қажетті жағдайлардың көрсетілмейтінін Светлана Жақыпываға бетін ашып айтты. Талай уақыттан бері өз мұңдарын тиісті мекемелерге жеткізе алмағандар өз мүмкіндіктерін қал жіберіп алмауға тырысты. Қала бойынша мүгедектердің тағдырын ойлайтын Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры ғана болып шықты. Өйткені мұнда арбамен көтерілетін баспалдақпен жарым жандарға ең қажетті әжетханалар салыныпты. Бірінші, екінші группадағы инвалидтердің барлығы тегін көреді спектакльдерді. Үшінші группадағы 50% бөлінген. Сондан тағы да басқа көптеген жағдайлардың бәрі жасалған. Сондықтан да жаңа бұлсының аузынан естіп отырсыз, осы театрға келген сайын оқушылар қуанып қайтады. Десек те бұндай мекемелер шаһарымызда бірін саран. Лайықты өмір мүгедектер қоғамының директоры жарым жандарға қажетті жағдайлар тұрғызуға байланысты мәселелер ауша ғана тындырылып жатқанын айтады. Өйткені тіпті кейбір мемлекеттік мекемелер уақыттың жоқтығын сылтаулатып олармен байланысқа шығудан үзілді кесті бас тартатын көрінеді.
Министерство социальной защиты и общественным организациям инвалидов. Вице-министрге қоятын ұсынысының бірі ғимараттарды салу барысында мүгедектер қоғамының мүшелерін тікелей қатыса деймін. Себебі біздерге сатымен көтерілетін жол көбіне салынбай кетеді. Ол ғана емес, тіпті қол жуатын жерлерде. Елена Бек тұтынушылардың құжаттарымен жұмыс жасайды. Адаммен қызмет жасауды қиынға соқтығатынын айтып, алға тартқан ол мұндай кездесулерді неғұрлым жиі өткізу керектігін айтады. Работа, конечно, тяжелая. Әрине, адамдарға жұмыс жасау және құжаттарды іріктеу қиын. Таңертеңгі 9-дан басталған жұмыс кешкі 6-ға дейін жалғасады. Бірақ көз қорқақ болғанымен қол батыр. Кезекте тұрғындардың көбі оны түсіне бермейді. Көңіл күйді таңертеңнен құртатын адамдар жеткілікті. Дегенмен оның бәрін артта қалдыруға тырысамыз. Республика бойынша 189 мың мүмкінділігі шектеулі жанда жұмысқа жарамды. Олардың көбін елбасының жұмыспен қамту 20-20 мемлекеттік бағдарламасы аясында еңбекке тартылатын болады. Жарым жандарды назардан тыс қалдырмаған вице-министр Светлана Жақыпова айтылған мақсатта жақында жүзеге асатынына сендірді. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Кауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Облыстық мәслихат 26-шы сессиясын өткізді. Онда 2013 жылы аймақтық бюджеттің жұмсалуы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жағдайы, мәслихаттың тұрақты комиссиясының заңдылық және азаматтар құқығы жөнінде және өзге де мәселелер талқыланды. Кезекті отырысқа мәслихаттың хатшысы, облыс әкімі, сала мамандары және депутаттар қатысты. Кезекті сессия облыс мәслихаттың тұрақты комиссиясының төрағасы Серғазы Әдекенттің басшылығымен жүргізілді. Алқалы жиынға жиналғандар күн тәртібіндегі негізгі тақырып былтырғы жылдың облыс бюджетін талқылаудан бастады. Өткен жылы аймақтың қазына қаржысы жалпы 3 миллиард 511 миллион теңгені құраған. Оның ішінде 171 миллион теңгенің астам кіріс, 169 миллион теңге шығынға кеткен. Барлық қаражат 100% жоспар бойынша жұмсалған. Республикалық бюджеттен 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Оның 1 миллиард 565 миллион теңгесі құрылыс пен тұрғын үйге, 322 миллион теңге әлеуметтік саланы дамытып, мамандарды дайындауға жұмсалды. Келесі қарастырылған мәселе атқарушы органдарда жемқорлық дертінің етек алу жайлы болды. Сыбайлас жүйе қалыптасқандығын сала мамандарының қолындағы деректер дәлелдеп берді. Қарағанды облыстық прокуратурасының мәліметінше өткен жылы 13 мемлекеттік қызметкер қатысқан 27 қылмыстық іс қозғалып, 5-еуі анықталған. Ал биыл 15 қылмыстық іс тіркеліп, 2-еуі ашылған. 8 шенеунік құқық қорғаушылардың қармағына іліккен. Сыбайлас жемқорлықтан еліміз алдыңғы қатардан көрініп келсе, аймағымыздың шенеуніктері де есесін жібермей келеді, дейді қаржы полициясының басшысы. 2013 жылы қаржы полициясы 112 қылмысты тіркеген. Өткен жылы 65, ағымдағы жылы 91 қылмыстық іс ашылды. Бүгінде тергеу амалдары жүргізіліп, тиісті жұмыстар атқарылды. Депутаттар жиын барысында күн тәртібіндегі үшінші сұраққа көшті. Олар заңдылық құқықтардың сақталуына тоқталды. Атқарушы орган бүгінде Қазақстан Республикасының мемлекеттік және өзін-өзі басқару заңын басшылыққа алған мәслихаттың талаптарына сәйкес қызмет атқаруда, дейді тұрақты комиссия өкілдері. Сонымен қатар сессияға қатысқан аймақ басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков қазына қаржысының дұрыс жұмсалуы облыстың өркендеуіне де үлес қосатындығын тілге тиек етті. Облыс мәслихатының депутаты Жомарт Таласбековтің айтуынша, облыс бюджеті мәслихаттағы ауқымды тақырыптардың бірі. Өткен жылы өкілетті орган бұл салада жемісті еңбек еткен көрінеді. Жалпы қазына қаржысы тиісті орындарға жұмсалған. Алғашқы кезеңде олқылықтар болды. Біз құрылыс, спорт басқармаларының бюджетті қолдануына түзетулер енгіздік. Жылды жақсы атқарып шықты. Сала басшылары халық қалауларына есеп беріп, сұрақтарға жауап берді. Талқыланған мәселелерге депутаттар тиісті ұсыныстар енгізді. Шығарылған шешім облыс әкімінің қадағалауымен департаменттерде қайтадан қаралмақ. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Кауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы, қол жетімді бағамен. Артек терезелері ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері өмір үшін жасалған терезелер.
Шахтер тағы бір қадам алға жылжыды. Кеншілер шахарының басты командасы турнирлік сатыда өзімен қатар келе жатқан қызылордалық қайсарды қабылдап, 4-1 есебімен жеңіске жетті. Екі дүркін ел чемпиондары сапына легионер Михрет Тапчагич дубльдің авторы атанса, Қонысбаев пен Муртазаев қарсыластарының қақпасына гол соғып, ұжымына жеңіс сыйлады. Кездесуде Шахтер командасы ойынның бірінші кезеңінен белсенділік танытты. Бірінші таймнан ақ Қайсар қақпашысы Пряткиннің қорғанына бірнеше қауіпті сәттер төндірді. Әсіресе Кеншілер шахарын командасы Ұлан Қонысбаев пен Андрей Финонченконың ойыны ерекше көзге түскен болды. Шахтерлықтар 4 голдың үшін бірінші таймда салса, екінші кезең ортасында Михрет Тапчагич голын соғып, команда қанжығасына 3 ұпайды байлады. Қазіргі уақытта Күмікөп шәкірттері турнир кестесінің 3-ші сатысында орналасқан. Знаете, мы с хорошей командой сегодня играли. Біз бүгін жақсы қарсыласпен ойнадық. Бірінші кезең тен өтті. Бірақ біздің ойыншылар гол соғып, есепті өзгертті. Қайсарлықтар болса, қауіпті сәттерін пайдалана алмады. Ойынға қойған жоспарымызды толығымен орындадық. Енді жерлестеріміз келесі кездесуін еуропалық додаларда өткізеді. Шахтердің бірінші қарсыласы армениялық Шерак командасы. Ойын шілденің 3-ші күні өтеді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Дүйсенбіде айтар өзекті мәселелеріміз осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.